Сәлеметсіздер ме? Баршаңызға қайырлы күн, құрметті мемлекеттік тілді меңгерушілер. Бүгінгі біздің сабағымыз А2, яғни базалық деңгейге арналады. Сабаққа толыққанды қатысып, қамтып отырамыз. Ережені міндетті түрде конспект жазып ұмытпаймыз. Қазір мен демонстрация қосамын. Жасы. Экран көрінді, иә? Жақсы, олай болса, бізде бүгін жаңа тақырып, лексикалық тақырып есімдер сыры, жалпы грамматикаға келер болса, көптік жалғауды қамтитын боламыз. Сіздермен бірге, әдеттегі мен Ақмар Мұратбекқызы Ақылтаева, Алматы облысы тіл оқу әдістемелік орталығының Ескелді аудандық филиалы оқытушысы, иә? Жаңадан қосылып жатқандарыңыз болса, қош келдіңіздер дейміз. Тақырып жазылып алдың ба? Келесі сабағымызды мына жаңа сөздіктермен бастайық, иә? Лексикалық тақырыпқа байланысты жаңа сөздер. Сөздікпен танысыңыз. Ознакомьтесь со словарем. Азан шақырып ат қою. Это обряд нарекания имени новорожденного по канонам ислама. Ат қою – дать имя. Аты затына сай. Это уже у нас фразеологизм. Имя человека как проявление его сущности. Дегенермен с приметой, ну, с какой-то приметой, да, дают имя новорожденному. Деп атау – назвать кого-то, либо как-то, да. Дмюге келю – родиться, прийти в этот мир. Есм – имя собственное. Есм берлю – нарекаться каким-то именем. Есмен атало – называть по имени. Хурмет – честь, почет, уважение. Хурмет не койлу – назвать в честь кого-то. Сяби – малыш, тулган, родился, родившийся. Умытпен атау, назвать с надеждой. Умыттену, надеяться. Ақылгой, она, мудрая мать. Амандық, благополучие. Бақыт, счастье. Бақытты, счастливый. Батыр, герой. Храбрец, депте алсаңдар болады. Бауберг болсын, это уже поздравление. Традиционное пожелание счастливой жизни в честь рождения младенца. Бидельді авторитетный, дана мудрый, денсаулық, здоровье, денсау, здоровый. Жасы, бұл біздің лексикалық тақырыпқа қатысты жаңа сөздеріміздің реті. Жазып алыңыздар, үлгермей жатсаңыздар, экранда скриндауға рұқсат, иә? Жасы, келесі кезекте жаңағы айтылған жаңа сөздерді кім қаншалықты жаттап үлгерді? Сәйкесендіру тапсырмасы арқылы түсінігімізді лексикалық тақырып бойынша қалыптастырайық. Сәйкестендіріңіз, соедините. Бізде слайдта оң жағыңызда сөз тіркестері, сөздер, иә, берілген, сол жағында соған қатысты суреттер. Салт дәстүр, обычай, традиции. Ат, есім қою, нарекание именем. Құрметіне қойлы, назвать в честь кого-то. Тілек айту, пожелать, пожелание, да? Тойлау – праздновать, шақыру – приглашать, қонақжай – гостеприимный. Жақсы, енді сол жақтағы суретке мән береміз. Бізде салт-дәстүр, мысалы, есім қою, ат қою, тұсау кесер, бесік той, сүндет той деген сияқты, иә, алдыңғы тақырыптарда біз танысқан болатынбыз. Соның ішіндегі жаңадан тәй-тәй қаз-қаз басқан сәтті көріп тұрмыз, иә, әкесімен бірге жаңадан қадам басып келе жатыр. Сау кесер, дәстүрі сәйкестендіреміз. Келесі ат, есім қой, нарекание именем. Жаңа ғана айттық, иә, нарекание именем. Азан шақырып ат қой, по канонам ислама деп айттық. Яғни жасы үлкен кісі, немесе арнайы мешіттен молда шақырып, иә, имам шақырып ат қойып жатады. Сол суретті табайық, әрине таптық қой. Жасы, келесі кезекте құрметіне қойылым назвать честь кого-то. Мысалы, ат қойып жатқан кезде Абай атамызға ұқсасын, дана болсын, ойшыл бойсын болсын, елімізге жаңағы еңбегі сіңген азамат болсын деп, ұлы тұлғаның болмаса жақсы құрметті азаматтың есімін қойып жатады. Сол суретті табайық. Жасы, келесі тілек айту. Тілек айту суретті өте табу тез, иә, оңай. Тойлау суретін табайық және сәйкестендірейік. Шақыру, жалпы шақырған кезде қазіргі салтанатты мерекелерге
шақыру қағазы, шақыру билеті деп жатырмыз. Жазып, шақырып жатады, ол суреті табу. Қиынға соқпас. Ең соңғы қонақжай. Қазақ халқы өте қонақжай халқы, я? Сам народ, он гостеприимный. Сондықтан есігімізді айқара, келген қонақты төрге отырғызатын халықпыз. Жасып, қай суретте екен сәйкестендірейік. Дұрыс нұсқасын кері байланысқа, ортақ чатқа болмаса, комментарий бөліне жібере беріңіз, дер, жауап күтеміз. Келесі тапсырмаларыңыз мағыналас сөздерді табыңыз, яғни синоним сөздерге, найдите синонимы. Президент, мен бір ғана нұсқасын көрсетіп қойдым, елбасы, есім беру, жаңа аталды, ат қою дедік. Жалпы ат сөзінің біз көбінде алмайтымыз, өйткені ат зат есімде болуы мүмкін. Мысалы, жылқы ат деп жатамыз, үй жануары, төрт түліктің бірі. Неше, және қалай сұраға болады, сағат неше, сағат қанша деп те сұрайсыз. Өте жақсы, есім ат жаңаған аталынды, дүниеге келу, немесе дұрыс, туылу, ата-ана болмаса, әке, шеше, я қосыз, суық, бүгін күн суық, бүгін күн салқын деп те алсаңыздар да болады, сәби, бұл жаңа туылған бала, сондықтан тағы қалай атаймыз. Нәресте, нәресте деп те атайды екеніз. Жақсы, жазып үлгерген шығарсыздар. Келесі кезекке сұрақтарды қойып отырмын. Бұл жеке басқа қойылған сұрақ, тек қана сізге қатысты, сондықтан мұқият тыңдайық және жауапты дұрыс берейік. Сұраққа жауап беріңіз, ответьте на вопросы. Бірінші сұрақ, сіздің атыңызды кім қойған? Менің атымды әкем қойған, немесе менің атымды әжем қойған деген сияқты нұсқаларыңыз. Ол атты не үшін таңдады деп ойлайсыз. Мысалы, жұлдыз болса есіміңіз, жұлдыздай жарқырасын деп қойды деген сияқты жауаптарыңызды күтемін. Сіздің атыңыз неге байланысты қойылған, және соңғы төртінші сұрақ, атыңыздың мағынасын білесіз бе? Атыңыздың мағынасын білесіз бе? Мысалы, айгүл, айдай сұлу, гүлдей әдемі, көрікті деген сияқты мағына деген нұсқаларыңыз болса, жіберіңіздер. Әркім өз атына қатысты ақпарат жазып кетсін. Енді бұл жерде сұрақтарды топқа бөліп талқылау дейді. Жеке өзіңіздің ойыңызды білдірсеңіздер де болады. Төменде есімдер берілген, сол есімдерге байланысты сұрақтар. Абай, Айсұлу, Александр, Арман, Екатерина, Чарли, Индира, Мақсат, Елнұр. Жаттады қоя есімдерді. Ендігі сұрақ. Төмендегі есімдердің мағынасы қандай деп ойлайсыз? Мысалы, Абай. Ата-аналар бұл есімдерді не үшін таңдады деп ойлайсыз? Жаңаған айтты, құрметіне сай қояды деп, сондықтан соны да ескере отырайық. Қай есім көп тараған деп ойлайсыз? Көп тараған, яғни, сам актуальный имя на сегодняшний день дейді ғой, мысалы, өте жиі кездесетін, көп еститін, көп таныстарымыздың арасында жүретін кісі есімі қандай сіз үшін. Жасы, жауаптарымызды чатқа жөнелте беріңіздер. Келесі кезекті мәтінге береке, мұқият оқимыз. Прочитайте. Бірге жағаласып көз жүгіртіп оқиық. Бала туғанда әр атана баласына жарасымды, әрі әдемі есім бергісі келеді. Кейбір адамдар қазіргі заманға сай және кең таралған аттарды қояды. Енді кейбір адамдар атақты адамдардың есімін қояды. Сондай-ақ әр халықта балаға ат беру дәстүрі бар. Қазақ халқында балаға азан шақырып ат қою дәстүрі бар. Бұл дәстүр қазіргі кезде ауылдық жерлерде сақталған. Үлкен қалаларда үнемі сақталмайды. Дәстүр бойынша балаға есім 3 күн ішінде берілу керек. Үлкен кісі азан шақырып баланың құлағына 3 рет берілген есімді қайталайды.
Әдетте қазақ халқында тұңғыш балаға есімді атасы немесе әжесі қояды. Кейде жасы үлкен, атақты және танымал адамдарға қойғызады. Сондай ақ қазақ халқында ат қою ырымға да қатысты. Ондай ырымдар өте көп. Мысалы, ғалым білімді болсын деп атақты ғалымдардың атын қойған. Нидерланды халқында тұңғыш балаға өз атасы мен әжесінің атын қояды. Ал екінші балаға нағашы атасы мен әжесінің атын қояды. Егер екі атаның да есімі Питер болса, туылған екі баланың да аты Питер қойылады. Сонда бір үйде екі Питер болады. Үндістердің балаларына есім қойылмайды, балаларда Ути деп атайды. Бала 2-3 жасқа келгенде неге қызықса, соған байланысты ат ойлап табады екен. Еврей халқында бұл балаға туғаннан кейін 8-ші күні ат қояды. Балаға есім әкесіне немесе анасына қояды. Егер бұл уақытта балаға есім берілмесе, онда ұл бала 12, ал қыз бала 13 жасқа келгенде есімді өзі таңдайды екен. Мәтінді мұқият оқыдық, иә, қайталамаймыз. Бірден сұраққа көшеміз. Яғни тапсырмаңыз мынандай. Ақпаратты белгілеңіз, отметьте информацию дұрыс не бұрыс нұсқасына түртіп белгіні қойып шығамыз, иә, галочка дейміз, қойып шығайық. Адамдар балаларына атақты адамдардың есімін қояды. Дұрыс не бұрыс? Әр халықта балаға ат беру дәстүрі жоқ. Әрине ақпаратымыз бұрыс, иә, әр халықтың өзіндік дәстүрі бар. Қазақ халқында балаға ат қою дәстүрі бар. Балаға есім 3 күн ішінде берілу керек. Бұл қазақ халқына тән дәстүр. Баланың құлағына 2 рет есімді қайталайды. 2 рет емес, 3 рет, яғни ақпаратымыз бұрыс. Қазақ халқында тұңғыш балаға есімді атасы немесе әжесі қояды. Есімізге түсірейік. Берілген ақпарат дұрыс, әлде бұрыс екендігін белгілейік. Нидерланды халқында екінші балаға өз атасы мен әжесінің атын қояды. Керісінше, иә, нағашы атасы мен әжесінің атын қояды. Яғни ақпаратымыз бұрыс, дұрыс емес деген сөз. Үндістердің балалары есімді өскен кезде өздері таңдайды. Әрине. Жақсы. Бұл жерде үндістерде ме, әлде Нидерланды халқында ма? Қойылмай қалған жағдайда, иә, тағы да оны ескере кетейік. Содан кейін барып дұрыс не бұрыс нұсқасын белгілеп шығайық. Жауапты кері байланысқа жіберіп үлгерген шығарсыздар. Жақсы, өте жақсы. Енді келесі кезекте ережеге кесек берейік. Грамматикалық тақырып бізде қандай еді? Көптік жалғауы етіне. Жалпы есімге байланысты. Жалпы көптік жалғауы лар, лер, дар, дер, тар, тер нұсқасымен келеді. Қазақ тілінде көптік жалғауының жалғануы әсіресе есімге қатысты. Жалғанатындығын қалай аңғарамыз. Окончание множества числа об именах. Көптік жалғауы жалқы есімге жалғанса, жинақтау, топтау мағынасын білдіреді. Если окончание множества числа присоединяется к именам собственным, то они выражают значение совокупности и обобщения. Мына жалпылап айтасыз. Мысалы, Мараттар үйдің қасында отыр. Үйдің қасында бірнеше адам отыр. Маратта отыр, яғни Марат және оның достары деме, Мараттар үйдің қасында отыр деп айтуымызға болады. То есть Марат и его друзья сидят около дома, иә? Раушандар киноға кетті. Раушан и ее знакомые либо друзья пошли в кино. Бірақ сіз Раушаннан басқаны танымайсыз, сондықтан тек Раушандар деп қана көрсетесіз, иә? Осы жердегі жалғанған ларлер, дартер көптік жалғауы есімге қана қатысты болып тұр. Сонда қандай мағынаны білдіретіндігін аңғардық. Яғни жалқы есімге жалғанса, жинақтап, топтап айтады екен. Ережені конспектілеп алайық. Жасы, енді бүгінгі грамматикалық тақырыпты қаншалықты меңгеріп үлгердіңіз? Мына тапсырма арқылы соны көрсетейік. Есімдерге көптік жалғауды жалғаңыз. Присоедините окончание множества числа к собственным именам. Бірінші, диас сабақ оқып отыр. Диастар
сабақ оқып отыр. Диастың қасында өзге сыныптастары бар, оны білесіздер. Сондықтан қалай аламыз? Диастар сабақ оқып отыр. Екінші, әйгерім жұмыста жүр. Настя қазақша сөйлей ме? Расул дәрігер болып жұмыс істейді. Ерасыл отбасымен Түркияда демалып жатыр. Димаш марка жинаумен әуестенеді. Темірлан футбол ойнауды ұнатады. Амина базарға кетті. Жақсы, 8 сөйлем берілген. Тапсырманы орындаймыз. Мен көмектеспеймін. Бірінші үлгідегідей орындап шығамыз. Жақсы, олар болса құрметті А2 деңгейінің тіл үйренушілері. Бүгінгі сабағымыздың реті осындай. Сіздер бүгін уақыттарыңызды бөліп, мемлекеттік тілді меңгеруге ниет еткендеріңіз үшін алғысым шексіз. Келесі сабақта жүздескенше деп, бүгін сабағымызды осымен аяқтаймыз. Сау саламатта болыңыздар.